Қостанай қалалық ішкі істер басқармасының тергеушісі болған Дәурен Нұрпейіс жемқорлық әрекетіне қатысты жауапқа тартылған. Ол 2017 жылдың қараша айында айыпталушы азамат Анапинге қатысты қылмыстық істі қарауына алған. Қылмыстық іс бойынша Анапин жәбірленуші Бабенконың денсаулығына аса ауыр зақым келтірген. Салдарынан кейінгісі көз жұмған. Тергеуші анықтағандай іске қатысты куәгер ретінде тіркелген Сейілханов та көз жұмған азаматқа соққы жұмсаған. Мемлекеттік айыптаушы Шектібаев. Мемлекеттік айыптаушы Тимур Шектібаевтың сөзінше. Міне осы тұста сотталушы Нұрпейісте азамат Сейілхановты қылмыстық жауапкершіліктен жалтарту үшін пара алу туралы теріс пиғылы туады. 2017 жылы қарашаның 26-сында Қостанай қалалық ішкі істер басқармасының ғимаратында орналасқан өзінің қызметтік бөлмесінде Нұрпейісов Сейілхановпен әңгіме барысында 40 мың теңге пара беруін ұсынады. Тергеушінің теріс ниетті ұсынысын естіген Сейілханов жемқорлықпен күрес қызметіне арызданады. Былтырғы жылдың 90 айында Нұрпейіс өз әкесіне әлдебіреуден ақша алып кетуін өтінеді. Әкесі әңгіменің қандай қаржы жайлы екенін қазбаламайды, келіседі. Көлігінде 40 мың теңге ақшаны алып жатқан кезінде құрықталған. Осылайша Нұрпейіс Дәурен пара берушіні жақтау мақсатында қызметтік тұлғаның ақша алуы бабына сәйкес қылмыстық әрекетке барған дейді мемлекеттік айыптаушы Тимур Шектібаев. Сот отырысындағы айыпталушының айтуынша пара жайлы ұсынысты күдікті Сейілханов айтқан. Әуелгі тергеу амалдарында Сейілханов істі доғарсаң алғысымды білдіремін деді. Мен бірден жоқ деген жауабымды бердім. Кейінірек баланың ем домына ақша керек болған соң өзім Сейілхановтан 40 мың теңге талап еттім дейді сотталушы Дәурен Нұрпейіс. Сотталушы өз айыбын толық мойындап кешірім өтініп алған парасынан 50 есе көп айыппұл өтеуге дайын екенін жеткізді. Қылмыстық істі қарау ұзаққа созылмады. Сотталушының кішкентай баласының бар екендігі және мемлекеттік қызметке қабылданғанда берген антын бұзғаны да қаперге алынды. Сот Нұрпейіс Дәуренді 2 жылға бас бостандығынан айырып, өмір бойына мемлекеттік қызметтен шеттетілсін деген үкімін шығарды, деді судья Батырбек Құдабаев. Республиканстан введе 2 года лишения свободы с пожизненным лишением права занимать должности на государственной службе. Айыпталушы сот залында кісенделіп күзетке алынды. Жазасын орташа деңгейдегі қауіпсіздік мекемесінде өтейді. Сондай-ақ полиция лейтенанты деген шенінен айырылды.